Алғашқы махаббат жүректі тербейді, мәңгілік баққысым қоштасқым келмейді. Армысыз көрермен, тікелей эфирде сыралғы және өздеріңізбен мен Жадыра Серікқызы. Бүгінгі тақырып алғашқы махаббат деп аталады. Егер бізге қоятын сауалдарыңыз, ой-пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін қосулы тұр. 40-17-57, ал қала коды 872-82. Олай болса, студияның бүгінгі қымбатты қонақтарымен таныстыра өтейін. Ақын журналист Жұматай Оспанұлы және ақын Жангелді Немеребай. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді расымен де алғашқы махаббат деген әнді естісек, бірден есімізге түсіп жатады, иә, алғашқы махаббатымыз. Жалпы өздеріңіз айта кетіңіздер, алғашқы махаббат сіздерде болды ма және ол кім? Енді алғашқы махаббатты басынан кешірмейтін адам жоқ шығар. Әсіресе мынау 20-шы ғасырдың екінші жартысынан кейінгі буында біздің әдебиетімізде кейіпкерлерге айналып, мысалы Әзілхан ағамыздың махаббат қызық мол жылдарын бәріміз оқыдық қой, жата жастана. Сол кездегі мөлдір махаббат, тұп-тұнық сезімдер, адалдық, махаббаттың бір бағасы бар еді ғой. Біз сол кісілерді оқи отырып, сол кісілерден нәр алдық. Сол кісілердің шығармасы арқылы бізде өзіміздің алғашқы махаббатымызға сондай әппақ адал жүрегімізді ұсынғымыз келді. Кейбір, мысалы, мен өзімнің сыныптасымда, бірге оқыған достарым арасында өзінің алғашқы махаббатымен отау құрып, бақытты ғұмыр кешіп жатқандары бар. Ал енді алғашқы махаббатына қосылмағандар бақытсыз деп айта алмаймыз, ол да бір өмірдің толқыны ғой. Ал жалпы қазақ дәстүрімізде енді анау 20-шы ғасырдың ары қарай жағы махаббат болғанымен дәл осы біз дәріптегендей алғашқы махаббаты ме еді деп жаңағы өзіңіз сөзді бастапсыздар ғой. Алғашқы махаббат жүректі тербейді, мәңгілік баққысым қоштасқым келмейді деген әндер, бұл енді жаңа заманауи естіралық әндер ғой деген, бірақ осы формадағы әндер болды. Сол әндерге қарағанда махаббат болды ау, алғашқы махаббат. Мысалы Сегіздер атамыздың әні, 25-ті қараш. Беріп кет ай сақинаңдай, маста болсай, жүрейік күліп ойнабай, дүнияй қыста болсай. Шеш тағай етегіңді ай, байпақшан келай, көрейін өз сорымнан, шіркін ай ұстап алсай. Махаббат үшін қандайды құрбандыққа барын дейді да. Яғни бұл адам баласы болғаннан кейін махаббаттың болатыны ақиқат. Ал бірақ сол махаббаттың бағасын білу бар. Махаббатты кейбіреу мазаққа айналдырып кеткен қоғам қазір. Ал бірақ кезіндегі аталарымыздың кезіндегі махаббат мөлдір махаббат басқа. 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы біздің әдебиеттің алтын ғасырындағы ақын жазушылардың шығармасында кейіпкер болған махаббаттар бөлек. Қазір технократтық замандағы махаббат, айтайын мысалы аға буынның кезіндегі махаббатта 62 тамырында кәдімгідей бір қан жүріп жататын еді. Сол жүректе тулаған қан өзінің алғашқы махаббатыңа деген батылдан қасына барған кезде кәдімгідей сөз таба алмай бір қысылып, қолына қолың тиіп кетсе деген тоқ соққандай болатын еді. Енді Жұматай аға, ал қазіргілердікі, қазіргі жастардың да жаңағы 62 тамырды иітіп, иә, қан жүгіртіп осындай махаббаттар бар шығар. Мүмкін сіздер жаңағы осындай, сіз буын, аға буын оны білмейтін шығар. Білмейтін шығар. Бірақ енді өзі махаббат деген не нәрсе? Махаббат деген ол екі адамның құпиясы негізі. Екі адамның ортасында құпия, оны жарияламау керек.
мисалы жазушыларыбыз оны әңгімеде кейіпкерге айналдырды, ақындар өлеңге айналдырды. Ол жерде бір ашық кетті деген дүние емес. Ол өлең мен бір әдемілеп, сол өлең мен кестелі жырмен өз махаббатына кестелі сөзбен көркем әдебиет жағы сөзбен кестелі жырмен көйлек кигізіп қойды әдемілеп. Рахмет Жұматай аға. Енді Жангелді қазір ашық кеткен сияқты. Алғашқы махаббат дегенде бәріміздің бір жүзімізге бір күлкі, иә, ерекше бір күйге енеміз ғой. Сізде қалай алғашқы махаббат дегенге не айтасыз сіз? Енді жалпы есіңізге түсіріп көрейікші, алғашқы махаббатыңыз кім? Неді? Жалпы алғашқы махаббат дегенде бірінші сол кездегі жасың еске түседі. Балалық бір. Мектеп кезі. Иә, мектеп кезі. Пәк көңілмен, таза бір пейілмен жаңағы жүкең айтқандай, оған көріп қойсаң алыстан айналып батылың жетпей, оған барғаннан гөрі сені жауға айдаса бірінші кетіп қалатындай күшті боласың. Бірақ енді сондай бір керемет. Енді алғашқы махаббаты бастан кешірмеген адам жоқ шығар енді. Мүмкін алғашқы махаббат деген менде болған жоқ деген адамдар бар. Бар. Сізде болды ма? Менде болды. Менен 3 сынып төмен оқитын бір қызға. Ол кезде тақпақтатып өлеңдетіп хат жазамыз енді. Ән жазатын едіңіз. Ол жетті ма, жетпеді ма, қаншалықты. Кейін ойлап қызық енді күлесің сол кездегі бір естеліктерді шынын айтқанда. Енді екеулеріңізге де сұрағым келіп отыр. Жалпы алғашқы махаббат менде болмады деген ол жалпы бола ма сондай дүние? Жалпы әлде олар білмей кете ме? Махаббат деген міндетті түрде бір-бірін жақсы біліп, бір көргеннен құлай сүйіп, ес тана ғашық болып, соның бір машақатын көру емес деп ойлаймын. Өйткені мысалы біздің аға буындарда білеміз, өзімнің жағы бірге оқыған құрбы дос-жарандарымның алдыңғы буын кейінгі толқынын көбін білеміз. Жағы көрмеген білмеген қызды кәдімгі қазақтың алып қашуы бар ғой. Иә. Алып қашумен ақ үйге апарып жағы бастап отырғызып орамал салып одан кейін махаббат пайда болды. Көнбеймін десе апаларымыз алдына жаулығын тастап өздері жатақып мысалы алып қалды. Ал солар қазір бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Кейіннен пайда болды ғой сонда махаббаттар. Мысалы енді қараңыз өзімнің туған ағам өмірі көрмеген мысалы менің жеңгемді Құдай айдап үйге барған ғой мысалы шындыққа келгенде тағдыр деген керемет қой қарасаңыз иә алланың қалауы алла жазып қойған маңдайына жазылған тағдырдан ешкім асып кете алмайды. Ол иә менің ағамды мысалы басын айналдырған алғашқы махаббат болған шығар енді жас болды мысалы ал бірақ армиядан келді келгеннен кейін бір айдың азақ бері жағында менің бөле әпкем ауылға қыдырып барады өзінің қайын сіңлісімен барады да сол қайын сіңлісі менің ағама келін қылып түсіріп бере салады міне сондай бір қыз болып жігіт болып бір біріне гүл сыйлап балмұздақ әперіп бақшада қыдырып айла аста айла аспанда түнде сырласпай ақ екеуі қосылды Құдай маңдайларына үш қыз берді үш қызын ұзатып қазір солар немере сүйіп бақытты ғұмыр кешіп жатыр міне ал енді айтыңыздаршы жалпы алғашқы махаббат ешқашан ұмытылмайды деп жатады бұл рас па әркімнің мысалы кез келген адамды алғашқы махаббатың болды ма деп сұраған кезде бірден жаңағы жымия иә күліп есіне алады ол демек ұмытылмайтын болып тұр ғой әрине ұмытылмайды ғой мысалы ақындар үшін алғашқы жазған өлеңі секілді ғой сияқты мектепке барған алғаш қадам аттаған секілді ол бекерден алғашқы деп тұрған жоқ қой ол жаңағы адам баласын жаратқанда бойына сезім береді алуан түрлі қорқыныш сезім береді жақсылық сезім береді содан кейін ер жетіп не болса бой жеткен шақта өзі алғашқы сезім гүл жарады енді оны қалай ұмытады адамдар ұмытпаған енді мысалы алғашқы махаббат мысалы біздің мектеп кезіміздегі мысалы мен мектеп бітірген 28 жыл алғашқы махаббатыма есім тана ғашық болғаным мысалы нешінші сынып еді Жұматай бір 8-9 оқитын кезім мысалы яғни 30 жылдан асып кетті ал мен алғашқы махаббатыма қосылмадым да 30 жылдан бері жаңағы басым айналып жаңағы баз кешіп қайта қайта түсіме кіріп я болмаса үйде соны еске алып бір берекесін алып жатқан ештеңе жоқ ал бірақ міне осындай сәтте бір еске түседі бір еске алып иә құрбыларымен оны бір ешкімнен жасыратын класстастарыңмен бір бас қосқан кезде бір әңгімеден әңгіме шығып кеткен кезде балалық кезде бір еске аласың бұл мен ойлаймын ешқандай бір адамның көңіліне кірбің түсірмейтін я болмаса бір отбасын шайқап жіберетін нәрсе емес керісінше анау балалық кездегі бір тұптұнық нәрсе ғой ол кезде ешқандай екеуміз алғашқы махаббаттың арасында не болды мысалы мен алғашқы махаббат деп сайрап отырмын ғой мысалы алғашқы махаббаттан жолын болмаған адаммын яғни алғашқы махаббат маған қарамаған менің жүрегім жаралаған
Ал мен сол жаралы жүректі өлең мен емдеп алдым да, сол алғашқы махаббатты өлеңге айналдырып, азыр жүрген жерімде оқып жүрмін мысалы. Ол сол қарамағаны мен қызықты болып тұр ғой. Өлеңге айналды. Бәлкім көрдіңіз бе? Ал қарағандар қолы жетіп, отбасын құрып, бала-шағасын бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Ал қарамағандар осында еске алып, балалығына оралып, бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Естелік айналып. Естелік айналып жатыр. Дұрыс айтып отырсыздар. Кезекті бір бейне сюжетке берейікші. Экранға назар аударсаңыздар. Алғашқы махаббат жүректі тербейді деген әуезді әнді тыңдаған сайын асыл сезімнің қаншалықты маңызды екенін түсінуге болады. Барлық ақынның жүргінділігі осы кіршіксіз көңілден басталары хақ. Психолог мамандардың пікірінше, бұл сезім адамға махаббат ұғымын түсіндіреді. Дәлірек айтсақ, сүйу мен сүйікті болудың қандай екенін осы кезде ұғынады. Алғашқы махаббат жүректі нұрлы шаттыққа бөлеп, рухына қанат бітіретін ерекше сүйіспеншілік, адам жанын әсем күйге тербейтін өзгеше сезімнің патшасы. Кез келген пенде алғашқы махаббатын ұмытпақ емес. Себебі бала күнгі пәк көңілді тәтті естеліктері мен қызықты шақтарын жадында берік сақтайды. Ол қашанда ыстық. Алғашқы махаббат жүректі тербейді. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Естен кетпес алғашқы махаббатыңыз кім? Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді жалпы кез келген адамнан сұрасақ, алғашқы махаббат ол мектеп кездегі деп айтып жатады, иә? Осы жалпы әр түрлі жаста бола бере ме? Махаббат тек мектеп кезінде бола ма осы? Енесі мен Еділді шатастырып партадан, ең алғашқы махаббат басталады партадан деді. Әлбетте ол партадан басталады. Сонда жаңа сөзімізді айтып отырмыз ғой. Сол алғашқы махаббат дегенді білмей-ақ, басын ауыртпай-ақ, басып қатырмай-ақ, сол қатардағы адамдардың қатарында жүріп, маңдайына жазылған жарымен қосылып, бақытты ғұмыр кешіп жатыр. Ал бірақ енді алғашқы махаббат деген сол балалық кездің бір тәтті естелігі ғой. Мысалы, 20-ға келгенде менің алғашқы махаббатым деген енді ол болмайтын шығар деп ойлаймын. Енді бұл жерде тағы бір несі бар. Мына адам жай жетіліп, жай есейетін адамдар болады ғой. Мүмкін соларда болуы мүмкін шығар. Енді 18-ден асып, ол мектеп бітіріп кеткеннен кейін де болуы мүмкін. Ол кезде бір ғашықтық сезімі. Бірақ енді кейде мен қараңыз, қызға қарамай адамдар бар. Жан келді. Қызға қарамай жаңа жағылдаған 20-ны өткізуі мүмкін. Айқай 25-те де жаңағы бір махаббатпен басын айналдырмай уақыт өткізуі мүмкін. Орда бұзар 30-ға келгенде өзі жаңағы бір теңін тауып, отау құрып жатуы мүмкін. Мысалы, соның алғашқы махаббат сол 30-дағы қосыққан, сол қасындағы Құдай қосқан. Алғашқысы да сол болады. Енді қараңыздаршы, жалпы мектеп кезінде бір ғашық боламыз, иә, одан кейін де адамдар ғашық бола береді ғой. Сонда жалпы әлеуметтік желіден қарасақ, жалпы адам деген үш рет ғашық болу керек деп айтып жатады, иә. Жалпы дұрыс па, не болмаса жоқ әлде? Жоқ, ғашықтықтың өлшемі жоқ ау. Өлшемі жоқ қой. Шектеу жоқ қой махаббатқа, иә. Үлкен қария болған кісілер де оның сезімі жас қой. Осы ғашық болып қаншама ән тудырды. Өлең жазды. Жоқ, мысалы қараңыз. Поэмасын арнады. Жан келді. Нури Камал. Иә. Есенғараева апамыз. Иә, Ханбибі Есенғараева апамыз. Ханбибі Есенғараева апамыз. Күйеуі Тұрдығы Шыстаев. Иә. Сол кісі ғашық болғанда сол махаббатын ол композитор ғой. Махаббатын жаңағы күй сандыққа салып жатқан кезде бүкіл сол ғашық болып жаңағы бар сырын, бар мұңын, бар сағынышын күй сандықпен амалдап отырған кезде Хамиби әпкеміз деген алдына сөзін жазып бере салған мысалы. Ананың ойнап қайта қайта бір әуенді ойнай берген ғой, буынын бәрін жаттап алған. Ана бөлмеде жүр жаңа Хамиби апамыз. Содан саған керек осы ғой деп алдына жаңа жүкең айтқандай тастайсың ғой, ойнап кеткен. Ал ол кісінің махаббаты ән болып бүкіл елдің жаңағы халыққа тарап кетті. Ал бірақ ана кісі сол ғашық болған адам әнге айналды да сол отбасында қалды мысалы. Рахмет Жұматай аға, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз, саламатсыз ба көрермен? Сәлеметсіздер ме?
саламатсыз ба? Мен Талдықорған қаласынан хабарласып тұрдым. Тыңдап отырмыз. Жақында жет ақынның кеші болып еді. Сол жақта барып, Жұмат аяғаның алғашқы махаббатына арнаған өлеңін естіп көріп едік. Соны осы тікелей эфирде көрермендерге тағы бір оқып берсе деген бір ұсынысым бар еді Жұмат аяғаға. Рахмет хабарласып жатқаныңызға. Баяңызды шарқыл. Остан тура 10 күн бұрын екен, бүгін 19 күн. 19 күні. Жапырақ жауған күздеп, шынымен де Талдықорғанда бір жапырақ жауғызғанымыз бар. Өте бір әдемі кеш болды. Көргендердің бәрі айтып жатыр. Жақсы өткен. Соңғы қарағанда көргендерді арманда, көрмегендерді арманда бір кеш болды. Дәл солай болып тұр, иә. Сол кезде енді күзде бір кейде махаббат деген мезгіл таңдамайды ғой негізі. Біз кейде махаббатты бір көктемге байлап қоямыз. Бір жарған көктемде сол махаббатта бір жарады деген сияқты. Ал неге аппақ қардай аппақ таптың таза махаббат болмасқа? Неге күздегідей бір күрең күздегідей қоңыр күздегідей түрлі бояққа боялған жапырақтың өзі бірде сары бірде қоңыр сияқты сан түсті жағы әдемілікке боянып жатқан кезде неге әдемі махаббат оянбайды? Енді мына көрерменнің әрине әрине біз соны күтіп отырмыз сізден. Төлеген сенде арман жоқ деп тұр. Соғыс ағандай. Баян қыз арман жоқ. Енді бұл жетісі менің ауылымды да көрсетеді. Демек сіздің алғашқы ғашық болған қыздың есімі Баян. Баян деген қыз осы. Енді қарасаңыз, жай айтып отырмын ғой класстастарыма айтам. Махаббаттарыңа сондай құрмет көрсеткен қайсың бар деп. Әлі күнге дейін бір көрісіп кездесіп тұрасыздар ма? Бір жаңағы сыныптастар жиналғанда. Өлеңді оқығанда белгілі. Жақсы. Табиғаты басқадан өзгешерек, содан ба көзге сұлу көрінетін. Біздің ауыл сай көше, дөң көше деп ертеден ақ екіге бөлінетін. Сол ауылда ең алғаш алып түннің құшағында маужырап көзілгенмін. Сол ауылда ең алғаш жарық күннің шұғылалы шуағын сезінгенмін. Алғаш рет тап болып шырын мұңға, жұлдызға серт артқанмын айға сенім. Махаббатты ертерек ұғындым ба бір қызына хат жаздым сай көшенің. Баян деп бас әріппен бастадым да тіл жеткенше жаздым кеп сезімімді. Шолпан жұлдыз туғанда аспанымда талықсып барып әрең көз ілінді. Құдайдан бере көр деп тіледім мың кеудемнің жұдырықтай еті тулап, баянға деген сөзін жүрегімнің өлеңге сыйғызыппын жеті шумақ. Тәуекел, сүрінбес кім құламас кім. Бұйырғанын көрем деп ғашықтықтың қолымда жеті түрлі фломастер әр шумақты жеке-жеке басып шықтым. Қып қызыл жүрек салып бір бетіне біреуін қадап қойдым сұр жебенің. Қыр көрсетпей менің адал құрметіме бәлкім ғашық жанымды білдегенім. Білмеймін сүймейді ме сүйеді ме, менің де келетіні сол ғой ұққым. Шатақ жоқ ақ қағаздың жиегіне сүйіктің Жұматай деп қол қойыппын. Керемет. Қызықсын деген түрім болса керек, баян қыз бірақ мені өкпілетті. Сән де өмінен болмады сонша көмек, қайран есіл еңбегім текке кетті. Балалықтың қимас бір уақытыма кейін басқаша болып бәрі, мен өзімнің кездестім бақытыма одан бері олмаған жолықпады. Ол күндерді уақыттың бұлты басқан, көңілден көлеңкелеп сан арманды, махаббат әлемінің құлпын ашқан, ризамын баянғыз саған мәңгі. Керемет Жұмат аяға. Сол махаббат деген қызды ұғындырған, алғаш махаббат деген аралға алып барған осы баян деген қыз. Рахмет. Енді Жангелді аға, сізден сұрамасқа болмайды. Сіздің махаббатыңыздың жаңағы құлпын қай өлеңіңіз ашып еді? Жалпы махаббатын ашық айтатын Жұмат айлар ғана ғой. Жұматай жақпай білейді жырлаған. Жұматай Османлы баянды енді ашық айтып жатыр енді. Біз астарлап жаңағы... Неге астарлап? Енді алғашқы махаббатты ешкім жасырмайтын сияқты меніңше. Бірақ енді мен алғашқы махаббатпен сондай бір жақындық қолынан ұстап оның бір көшеде қыдырық деп айтпаймын, ол мүмкін білмейтін де шығар. Сыртынан бір ғашық болып жүрген шығарсыздар. Енді бір жалт қараған жанардың бір несі болады ғой. Сол кезде от тұтанып кеттім екен. Кейіннен 8-9 оқып жүргенде мен одан кейін 9-шы сыныптан кейін осы қалаға кетіп қалдым. Мүмкін мен 11-ге шейін оқығанда бірдеме болар ма еді. Сондықтан жаңағы
Jüköng ağamız aytpaqşı ökbiletse ölüm tuvar edi. Bırak ökbilegen de jok bunun, ol da bilmeydi. Jalpı mahabat jayında ölümderimiz var mı? Ya, ıntık güyde kettik. Sonday bir. Odan kiyin qaşık bolamay jürdüm men kadimgi dey. Student bolduk. Kolleji bitirdim toldan kiyin. Odan kiyin üniversitetke tüskende tağı da bir qaşık bolamay. Birde bir unamagan ba kızlar sonda sizge? Jok endi unaydı goy. Közü közünün otu bar. Boyunda jalını var, adepti, ibalı kızlar köp koy endi. Жангелді аға, сөзіңізді бөлейінші осы жерде. Қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен? Сіздің пікіріңіз қандай? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі сұхбат кештеріңіз өте жақсы өтіп жатыр. Мен осы ақындардың ішінде Жангелді Мейірбаеваға сұрақ қойсам деп едім. Жақсы. Алғашқы махаббатым есімі кім екен? Содан кейін бір жақсы жыр тыңдасақ осы Жангелді ағадан. Рахмет көп-көп. Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Өзіңізде алғашқы махаббат болып па еді? Кім еді? Есімін атаңыз. Қала тұрғыны, есімім Жанар. Осы Жангелді ағадан бір жыр тыңдасақ деп едім. Демек, құпия да сақтағыңыз келіп отыр ғой. Рахмет. Рахмет сізге. Жангелді аға енді. Рахмет, алғыс білдіреміз сізге хабарласқаныңызға. Аха, рахмет. Демек, алғашқы махаббаттар есіне түсіп отыр ғой біраз көре. Бәрінің иә, алғашқы махаббаттар есі. Енді сол ауылда жүргенде жаңағы менен жаңа қыздың есімін айтыңызшы, барлығы. Есімі неге Сания болған? Сания. Сания. Бірақ онымен бір қолына қолын деген жоқ шынды айтқанда. Бір адам ұнатады ғой. Содан кейін біз қалаға кеттік 9-дан кейін. Кейіннен жаңа университетте оқып жүргенде осы жақта ұнатқан қыздарым болды. Әрбір өлеңімнің бір кейіпкерлері болды. Сол енді көп ғашық бола берген жоқпын, екі-үш рет ғана. Енді аға, өзіңіз көп ғашық бола бермедім деп отырсыз. Енді сізге ғашық болған қыздар бар ғой. Мен үйленгеннен кейін деген, иә? Елең, мен ол кезде үйленгенем деген жаңа өлеңіңіз бар. Соны оқып бой жеткен деген өлең. Аха. Иә, оның рас жадыра. Енді мүмкін менің семьям бар екенін білмейді қалған шығар енді. Содан ғашық болған қыздар көңілін білдірді енді. Бірақ енді дұрыс түсініспен қарадық. Енді ондай нәрсені неғылуға болмайды ғой енді. Кейіннен біліп жатты семьям бар екенін. Сонда өлеңмен жауап бергенім бар осы. Енді есіме түсіп оқып берейін, бой жеткен деген. Қазір аға телефон қабылдап алайықшы, одан кейін жалғастырамыз. Саламатсыз ба көрермен? Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба Раушан апа? Сәлеметсіздер ме, жадырап отам. Мына бүгін қонақта отырған бірінен бірі өткен керемет ақындар келіп отырына. Жұматай балам, Жангелді балам. Өте сондай бір қазақта айтады ғой, мәртебең биік болса жұрт алыстан көреді, жақының да жатың да иіліп сәлем береді деп жалпы екі ақыныма, жалпы халқыма сәлем беріп отырмын. Мына Жұматай мен Жұматайдың есі жүрекпен сөйлейтін, жүрекпен жазатын, нағыз адамның көңілінен шығатын, сондай жазатын жаңа ақын деп айтуға болады. Жангелді балам да сондай. Өте сондай мағыналы, мәнді. Раушан апа, бүгінгі тақырыпқа байланысты сізге сауал қояйыншы мен өзім. Жалпы алғашқы махаббат болып па еді сізде? Неше жасыңызда? Құрсын айтпай ақ қояйық, біз үлкен адам болмаймыз. Неге? Енді ол ешкім жасырмайтын сияқты. Жоқ, өтіп кеткен нәрселер бізге ұят болады, жас емес. Жалпы алғашқы махаббат деген ұмытылатын сезім бе? Жоқ, енді біздің тұсымызда әлгі бір записка дейді ғой, анандай қағазбен жазып, орамал, сондай біріне бір сыйлап, біздің жамағайымызға жолай алмайтын. Оның бір ойымда қалғаны, ана қызды көндіре алмадық, біз ол қызды таң атқанша ұстаймыз деп, таң атқанша жібермей ұстап тұрады. Сонда шыққандай әлгі қазіргіде жабысып, ондай жоқ қой. Сондай бірін көндіре алмаған қызды. Шынайы бір кіршіксіз махаббат дейсіз ғой. Иә, кіршіксіз махаббат енді. Сонге мына Жұматай балам мен мына Жангелдіге айтайын деген сұрақ қояйын деп едім. Жақсы. Қазіргі кезде бір тауық махаббат деген шықты, соның мағынасын түсіндіріп берсеңдер.
Kalay, sonigen ağa ağındar, kompozitorlar mı? Sözlerinde, ənderinde mağına jok mänsiz. Sen çıxasın ba, men baramın, kelesin ba. Osunda özünde degen bir qaydağır mağınasız ənder. Нелер көбейіп кетті, соған көз қарасты, қалай екен, назарларыңызға рахмет. Рахмет, Раушан апа. Сауалыңызға. Талғам таязданғанда құндылықтар құлдырайды. Міне, мына кісінің жаңағы алғашқы махаббаттың болғандығын, біздің де бастан кешкенімізді айтып отырмын, бірақ сондай тазалығы сондай бір-біріне жақындай алмайтын еді дейді. Қазірген тауық махаббат деп жатыр ғой, мысалы тауық махаббат дегенде оны махаббат деуге де болмайтын шығар енді. Сонда қазіргі жастардың махаббатын тауық махаббат деп атаймыз ба аға? Енді түгел емес әрине, кәдімгідей адал өзінің жағы, сүйген сұлуына адалдығымен, азаматтығымен, жігіттігімен, қамқорлығымен кәдімгідей көрсетіп өзінің отбасы ошаққасына жағып алақанына салып алып баратын жігіттер жоқ емес, бар. Көпке тас атпайық. Ал бірақ ол аз. Жәл, мысалы үшін мен де ғой, неге мына кісілер бізді, мысалы біз неге өткенді аңсай береміз, өткені біздің кезімізде дәл қазіргідей ашық-шашық емес еді. Жаңа айттым ғой, махаббат деген ол құпия нәрсе. Екі адамның өзінің жеке құпиясы, өзі бір қымбат нәрсе өзі құпияда ұсталады ғой. Біз сіз үйіңізде мысалы кемел кезген қымбат нәрсені ашық жер қойып қоймайсыз. Әрине. Сіз оны сақтайсыз, қорғайсыз, анық түбіне саласыз деген сияқты. Мынау атамнан қалған мұра ертең сол сияқты бір қымбат дүниеңіз сияқты махаббат сондай қымбат сол кезде сақталады. Ал қазір жаңағы тауық махаббат деп мысалы тіпті тауық махаббат деп тіпті сіздегі тауықты да өйтіп қорлауға болмайды қазірдің махаббатына қарағанда. Қазірдің тауықтың миындай ми жоқ деп айтады. Иә, енді оны махаббат деуге де болмайтын шығар, бір білмеймін енді оған. Негізі жаңа апайымыз ән туралы да айтты, иә, сол бір оның бәрі бір жүректен шыққан ән дер емес деп ойлаймын. Осы мәселе көп айтылып жатыр, сол неге деген сұрақ қойды ғой Раушан апай. Неге дегені көркемдік кеңес жоқ. Қазір кез келген өткізе береді. Сүзгі жоқ. Сүзгі жоқ. Таразы жоқ, кәдімгідей. Қазір әнші де ақын барлығы ақын болуға өзі ақын, өзі әнші, өзі сазгер. Өзі сазгер, өзі орындаушы. Енді өлеңге әркімнің ақ бардаласы дейді ғой. Сен шамаңа қарай таласыз өлеңге, шынын айтқанда. Енді ел мойындау керек, сені Мұқағалидің өзі ақынмын деп мен қалай айта аламын деп халық айтып жатыр оны ақын деп. Қазір белгілі әншілер осы жүке аға байқайсыз ба? Менің текстім жазып жүрген ақын жігіт қой дейді. Мен айтамын, аты жөні кім? Тегін естімегенбіз, тіпті бір поэзия әлемінде қазіргі буында ол ақын дейді, соған көрсетіп алайық дейді әуелі. Енді көркемдік кеңес жоқ. Талғам таразысы жоқ қой, содан кейін барып осында дүние болар. Жаңағы апамның айтып жатқан ақиқат, жылаңқы әндер көп. Мысалы жылаңқы болғандары кәдімгідей ашық, бір енді жігітке жараспайды. Енді ол жігіт адамға сондай бір жылап ән айтқан деген ол жараспайды. Мысалы япырайды алайықшы. Есіме ақ сәулем дау алған кезде ай, ақ моншақ жылт-жылт етіп япырай жерге тамар ай. Қандай сурет, а? Міне, сағыныш, махаббатын сағынып, жаңағы ақ сәулесін сағынып жылап тұр жаңағы. А бірақ жаңағы қазіргідегілер анық айтпайды, жаңағы сені ойлап жыладым, көзінің жасын боладым, төсекке барып құладым деген әңгіме. Қазіргілердің сөзі міне, сөз соның ар жақ бер жағы да. Ал көрдіңіз ба, мына халық әнінде керемет тұр да. Есіме ақ сәулемді алған кезде ақ моншақ жылтшы жерге тамар. Я болмаса Төлеген ағамыз қандай теңеу десеңіз. Иә, Төлеген Айберген сағыныш жырлап кеткен, а? Сағынған көздің моншағы шашылып жатты төсекте дейді. Қандай міне сөздің мына кестенің бір керемет кестелеп қойған сияқты. Халық әнінде де бар ғой өзіңіз айтқан. Сүйер едім бетіңнен ұяламын халықтан дейді. Әге. Қыз қарайды жауаптан. Сондықтан қазір жаңа апамыздың айтып отқан ақиқат махаббаттың да тұрақсыздығын болып жатқан ақиқат. Қазір есеппен жаңағы махаббаттың өзі есепке айналып кеткені, дүниеге таразға салынып кеткендігі ақиқат. Сондықтан біз өткен шақпен сөйлейміз, өткен шақты аңсаймыз, өзіміздің махаббатымызды тәп-тәпті сұп-сұлы күйінше сағына еске аламыз. Дұрыс айтасыз. Енді Жангелді аға, сіздің мен сені көргенде үйленген ем, жақындауға именген ем деген әніңіз. Бойжеткен деген өлеңім ғой.
Мен үйленіп алғаннан кейін жаңағы ғашық болды дейміз ба, енді көңілін білдірген қыздар болды ғой. Сонда жазғам. Мен сені көргенімде үйленгенім, сондықтан жақындауға именгенім, қол ұстасу керегін білгенменен шалыспасу әдеттен жиренгенім. Өзіңмен танысқанда бойдағымен жүрмеймін баяғыдай тойла берен. Құлпыңдасам келмеген демесем де сыртыңдасам деген бір ойға кебем. Тағы бір жолыққанда жарым болған. Мен үшін аянбайды ол барын қолдан. Кешір мені, кешіңе соға алмаймын. Күшім кері бұрылмас жарым жолдан. Түсін мені, бой жеткен үйленгенім. Болса да от сезімге күйген денең, шалқып басып өмірде жүргенменен, қолтықтасып кете алман сүйгенменен себебі үйленгенім. Керемет Жангелді аға. Енді жалпы айтыңыздаршы, жалпы ұнату мен ғашық болу екеуі екі түрлі дүние ме? Жоқ, ғашықтыққа сол ұнатудан қадам басатын секілді, арғыдай ғашықтыққа ұласып кететін секілді. Енді менің өз ойым, өз пікірім. Ұнатып бар. Бірінші ұната қалады. Саған оның бір сырт келбеті ұнауы мүмкін. Бір қылығы ұнауы мүмкін. Қылығы ұнауы мүмкін. Бір күлкісі ұнап қалуы мүмкін. Сол ұнатқан нәрсе енді ол арғай ғашықтыққа айналады. Ол оны мен одан кейін сырласқаннан кейін, ау, сырласқаннан кейін енді ғашықтық құласады ғой. Ал сүю? Сүю барлығы енді бір-біріне ұқсас. Соның жемісі ғой. Жемісі. Ұнату ғашық болу сүю. Ұнату ғашық болу сүю. Ал енді жалпы айтыңыздаршы, бір көргеннен ғашық болу дегенге. Бір көргеннен ұнату болады. Мүмкін бе? Бір көргеннен ұнатып ал бір көргеннен мен ғашық болып қалдым дегендер сонда өтірік. Ол енді жоқ, енді сол ана ұнатуды ол ғашықтыққа бағалап отыр ғой. Солай солай сезініп отыр, ғашық ұнатқан ғашық болып. Ол екінші рет көрмесе ұмытып кетеді. Енді оны жаңағы алыстан іздеп қайтамын, мысалы мен өз басым қазір үйдегі жеңешелеріңді бір көргенде ғашық болдым. Мысалы иә, бір көргенде кәдімгі 8 наурызда 99 жылы сол қыздар жағы бір кешке мерекелік кеш қой, сонда сол кешке шақырған, сол кеште танысты мысалы. Бір жаңағы 4-5 құрбылармен жаңағы кіріп келе жатқан кезде бірден ұнаттыңыз. Иә, бір қызығы енді ол біз жігіттер, біз жағы ұйымдастырып отырмыз, өнер академиясының әртіс жігіттері ұйымдастырып отырмыз. Менің группаласым Семейдің қызы сол кешке өзінің ауылда сіңілілерін алып келетін болды. Құрбылар енді сіңілі болғанда сондай кішкене сіңілі емес, бір жас ары, бір жас ары бері. Сол енді сіңілілерін әкеп, мына өнер адамдар, біз енді шынымен де бір романтикаға беріліп кетеміз ғой, ән саламыз, өлең оқимыз. Осындай бір кешті оқысын деп химия факультетіндегі, филология факультетіндегі қазіргі сіңілілерін шақырады. Ол сіңілілер құрбыларын ерте келеді. Сол құрбыларының ішінде біздің үйдегі жеңешеңді 8 наурыз 90 ғасырдың 99 жылы осы кешкі сағат сол қар жауып тұрған сол күні. Сол қар жауып жаңағы далада қар жауып тұрған үйге кіріп келген кезде әшкей тағады, әшкей бұрады, әшкей бүйтіп мына сүртіп жатқан кезде соның өзі әдеміленіп кетті. Жұматай аға, неткен керемет. Дәл сол кеш, иә, қар жауып тұрғаны сағатына дейін, күніне дейін айтып отырсыз. Расымен де бәрінде осылай ма? Бәрінде. Мен мысалы сөйттім, сол ұнаттым. Сол ұнатудың нәтижесінде бір аптадан кейін жігіт болып, жігіт ретінде сөз салдыңыз? Жоқ, сөз салған жоқ, таныс ретінде бардым. Одан кейін арада бір ай өткенде сөз салдым, ары берді 4 айдың ішінде мен үйлене салдым мысалы. Ал біз ол кезде ортамызда жаңағы бір керемет бір жігіт, мен ол кезде жігіт болып қайта қайта гүл апарып, қайта қайта бір концерттерге апарып, ондай болған жоқ. Үйленетін кезде маған айтты ғой, біз бір бірімізді толық білмейміз ғой деді. Тұрсағай деген шынымен де оның бір айында мен үйленудің қамымен кетіп қалдым, сонда 3 ай. Жұматай аға, ол кісі де сізді жаңағы ұнатып қалып па, ғашық болып қалып па? Енді ол білмейді ғой, мен оны ұнатып келіп жүргенін білмейді ғой. Жақсы, Жұматай аға, сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз сізді. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, мен мына бағдарламаны көріп отырмыз. Жұматай аға мен Жангелді бауырыма бір шығармашылық табыс тілесем деп отырмыз. Көтеріп отырған тақырыптар махаббат жайында екен, осындай шығармашылықтар өрлей берсін тек каналға. Рахмет аға. Енді өлеңдерді өрбіте берсін. Өткенде есің театрда болып, жеті ақынның тамаша кешіне куә болдық. Өте керемет, тек қана шығармашылық. Аға, өзіңізді таныстыра өтіңізші, есіміңіз кім?
Мен Талдықорған қаласынан Ержан Қайдаұлы деп. Ержан аға, енді өзіңізге бір сауал қойсам. Жалпы сізде болып па еді алғашқы махаббат? Есіңізде ме? Иә, менде болды ғой енді алғашқы махаббат. Онсыз болмайды ғой. Жасыңыз ұстайсыз ба, құпия ма ол? Жұматай ағамыз айтқанда жаңағы партадан басталды ғой сол енді болады ғой. Неге алғашқы махаббат болады? Әрине, өткізіп оны бастан да. Рахмет хабарласқаныңызға. Расымен де, я, алғашқы махаббатыңыз болып па еді дегенде бірден күліп жібереді адамдар, я. Ол деген бір ол бұл күлкі бір бір қуыстанып, бір ұрлығым ашылып қалады деген күлкі. Ондай емес, я. Бір риясыз күлкі. Риясыз, бір риясыз күлкі. Шынымен өткені рас, ол мектептегі махаббат деген ол сенің ойыңа ешқандай арампил ештеңе келмейді. Оны сен түріне, оның жаңа мінезіне, оның ішкі дүниесінің, оның ақылына, оның жан дүниесінің байлығына ғашық болмайсың, ол бірінші. Оның сыртқы сұлулығына ғашық боласың да. Сонда сол бір еске түседі, жымия қоясың. Бір әдемі бір естелік. Сөйтіп жаңағы сөзім жалғастыра кетейін. Үш ақ ай ғой. Бір бірімізді көп білмейміз ғой дегенде осы білгенде жетеді дедім. Құдай тілді берген әр сөзіне деген бүйтіп қойып жатырмын. Біздің ортамызда махаббат болған жоқ қой деді. Үйленгеннен кейін болатын махаббат тәтті және баянды болады деді. Мінекей. Баянды деген сөзді қалдырмайсыз деп. Баян. Менің қолымнан көп нәрсе. Я, менің қолымнан көп нәрсе келмейді деді. Менің де қолымнан көп нәрсе келмейді. Бірге үйренеміз, өмірді бірге жасаймыз деді. Осы сөздің бәріне мысалы шын шыққаннан кейін шығар, жүректен шыққаннан кейін шығар. Осы сөздің бәріне періште әумин деп тұрды ма? Дәл осы сөзге де өмір сүріп келесіз. Керемет Жұматай аға. Жангелді аға, өзіңізде қалай болып еді? Қалай танысып едіңіздер? Қалай ғашық болдыңыз? Мен жаңағы колледж бітіргеннен кейін университетке түстім. Енді менен біраз жас кіші, сол кезде абитуриент болып келген екен. Как раз тест тапсыратын уақыттар шығып жатқан кезі. Содан қатарынан отырдық жаңағы. Бір-бірімізге қарап дегендей жаңағы. Көмек керек па деп қоямын ғой өзім. Кішкене болса да үлкенбіз ғой енді. Бір оқу бітіріп салғанбыз. Сөйтіп танысып кеттік. Ол кезде агент деген бар. Мына WhatsApp шықпаса да сол телефон алмасып сол бәле 3 сағат па 4 сағат отырдық мына басты корпусында университеттің. Сол шешімін қарауға ертеңінде осындай уақытта тағы келіп сөйтіп. Енді адам ұнатқа соң ешкім сені байлап біреуге үйлендірмейді ғой енді. Көңілімізді білдірдік. Жаңа жүкең айтпақшы бірден мен сені бастап алым келіп тұр деп айтпайсың ғой. Ішкі сырын танып, сырласып. Бірақ бәрібір де бір білініп тұратын сияқты ба? Ол сенің адамың. Болашақ жарым не болмаса, иә? Білініп тұрады әрине енді. Елестетесің ғой, бірақ бұйрыққа қарай бәрі дұрыс болса екен деп тілейсің енді. Рахмет Жангелді аға. Қазір бір бейне сюжет көріп алайықшы. Экранға назар аударсаңыздар. Адамзатпен бірге жаратылып, мәңгі бірге жасайтын ұлы сезім махаббат. Махаббат жанның азығы. Бұл құдіретті сезімнің төңірегінде қаншама жыр, қаншама роман жазылды. Оның жүректі тербеп, өзге әлемге жетелей түсетін қасиеті туралы жазбаған жан жоқ шығар. Махаббатсыз дүние бос демей ме? Кешегі қозы мен баян, қыз жібек пен төлеген, еңлік пен кебектің махаббаты адалдығымен, парасаттылығымен қашанда үлгі болған. Ғалымдардың айтуынша, алғашқы махаббат өмірімізге өзгеріс әкеліп, өзімізді қалыптастыруға көмектеседі екен. Жүректің алабұртқанынан өзіңді ертегі әлемінің кейіпкері сезінесің дейді. Барлығы ұмытылады, тек алғашқы махаббат жүректен кетпейді, өшпейді. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сіздің алғашқы махаббатыңыз кім? Қымбатты көрермендер, бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Біздің байланыс нөміріміз 401757, ал қала коды 872-82-ген естеріңізге саламыз. Енді Жұматай аға, жаңа да біраз айтып кеттік, иә? Қазіргі кезде жалпы шынайы махаббат деген бар ма? Қазіргі жастардың махаббаты қалай? Расымен де қазір тіпті жаңағы балабақшадан да басталады деп жатырмыз ғой, иә? Мысалы, мектеп жасындағылар болсын, бір-бірінің жаңағы жағдайына, иә, бір материалдық жағдайға қарайтын сияқты ма, қалай? Бүгінгі махаббат жалпы... сол, махаббат сол көп жағдайда есепке айналып кетіп отыр ғой. Сол, иә. Алдаға түсіп. Енді балабақшадан дегеннен ертерек шығар ол. Олар білмейді ғой балалар. Бірақ ол махаббатқа қатысы жоқ.
Мисалы балалар бөлүнүү мүмкүн. Мына байдын баласы, мына бир бастыктын баласы деп энди ол бар го энди ол махабатка тиктен катысы жок. Ол бурунда болгон чыгар. Энди ол бала го мисалы. Ол касындагы бирөө айтуу мүмкүн. Анау менен ойнама. Анау менен сүйтпө дегендей. Энди өзүнүн балдарынын басында болгон жок, бала бакчага барды. Бирок кейде бир дошорандардан эстип жатабыз. Ана бала жаңа гана тобунда гана кыз жакшы көрөтүнөн соган сыйлык апаргысы келетин деген сондай-сондай болуп жатат. Энди 12 энди балалык, бирок балалык деп немкурайлык карауга болмойт. Өйткөн ошо жерде сол баланын тарбиясына кадагалау керек. Жалпы кичинтай кезде бала бакча кезинде мен балам ананын кашы ананын бите сүйдөт деген нерсени аса айтпай ак койгон абзал. Акыл мен шешетинде эмне болот? Ал энди жагы мектепте башталган ул төмөнгү сыныпта башталгандар ул махабат болуп жатпайт. Ал энди мен айтып отурам биздики деген энди 9 сыныпка келген кезде кадимки кичине жигит болгон жигит болгон кездер го энди сулуулукту бир сезине баштаган кездеги махабат. Ал азыр энди өзүңүз ойлоңуз башка алыска бармай ак биздин гана Талдыкорганын өзүндө статистика карасаңыз бир жылдын ичинде үйлөнгөндөрүн мисалы ар кайсы өмүр сүрүп кеткендеринен ажырашкандар көп. Сонда махабатка эмне болду? Алар сол үйлөнгөнгө дейин бири-бирин сүйдү эмеспи? Эки үйлөнгөнгө дейин бири-бирине өөрө байланышты эмеспи? Демек бул жерде Биз махабат деген нерсени жанагы сөздүн башына кайтадан келейин. Махабат деген бул эки жаштын купуя нерсеси. Биз бул жерде махабатты ачып тастадык. Баары каш махабат болгондон кийин баары боло берет деп. Типти жашыратын жок жанагы үйлөнгөндө отбасын курган кездеги карым катынашты уже сол үйлөнбөйтүп жасап коёт. Яны баарлыгы жанагы биз айтып аткан тааттуу сезим, бир айтып аткан сулуктун баарлыгы ашылып шашылып коёт. Иә, сонда азыр биздин көрөрмендеримизге де айта кетейикчи, демек махабатты бир жасырын түрдө, иә, энди мурунку сиздердин кездериңизде кыз менен жигит бири-биринин көзүнө караудан жаңагыдай шыны менен уялатын, кымсынатын, иә, ал азыркы кезде типти кыздардын жигитке сунуш жасап жатканында көп жагдайда. Азыр бул энди көрдүңүз мүн, жага баан айттым го, сол талгам таязданган кезде баардык кундуктан бар кулдурап жатыр. Азыр чыны менде жигиттерге кыздар сөз айтатын убакыт келди. Жалпы дурус эмес чыгар, иә. Сонун кийин тагы да менин аса куптамайтыным, көрүп аткан жигиттер болсо, көрөтүн жигиттер болсо айтатыным, кыздын алдына тизесин бүгүп бар го. Тизесин бүгүп, маган жар бол деп жанагы өзүнүн несин билдирип атат го. Достор менен эсе менен ал да купуя чечилетин нерсе да негизи. Айтып отурмун, купуя болгон сайын ал кундуу болот. Ал энди жигит кай кезде жагы тизесин бүгөт. Жигит ал атасынан батасы ураганда. Дүрс айтасыз. Анасынын алдына келгенде. Сондай бир өзү тизеңди бүгүп туган жериң топурагына барган кезде тизеңди бүгүп алып келесиң. Дүрс айтасыз. Энди азыр жаштар сонун шатастырып алды, сенге айналды. Иә, эр азаматтын тизе бүгөтүн бир өзүнүн бир ал энди мына батыстан Европадан келген бир үрдүс чыгар, айтпесе. Сырттан келген дүйнөлөр. Казактын сону сандуу жигиттери көп. Сону деген кадимки азаматтык көрүп бүкүл ненин алдына ээрлик көрүп тизесин бүгүп. Ол маселе бул жерде кызды курметтеме деп турган жокпуз. Сен башкача курметтейсиң. Жок, тизеңди бүккүнчө сен анын алдына өмүр бою алакын жасап көтөрүп жүрөм деп убадаңды бер да. Ары алып кет. Дүрс айтасыз Шымат аяга. Энди хабарыбыздын аякталууна да бирер мүнөттөр калды. Хабарыбызды корутуласак. Кыска да кыска. Ар нерсенин кайыры бар. Масканын аржагында бир аз нерсени айтып тастады. Маска эдим, маска мен шешилетин болду эмне дейбиз. Биз үйдөн чыкканда уруксат алып алдык го, эмне сурайды го. Мына алгачкы махабат. Жүкөң өлөнгөн айта салат дедик. Биз эмне айтабыз эмне? Биз эмне каз ашылып отурганым, ашылып айтып отканымыз эмне мына хабарга чакырганан кийин кейипкер болуп, ошо алгачкы махабат тууралуу айтыңыз дегенден кийин жасырмай айтып отурмуз. Жана ал сондай бир өзүнүн жагы ким Жанкелди өзүнүн махабатынын сыртынан гана гашык болгондугун айтып отур. Мен класстасым болгондон кийин ар кеси мен колунан сылаган чыгарым. Дурус го энди. Акталып атсыз го Жумат ай. Кайда устапсыз жүкөң колунан? Акталып атат. Балким бул сонусу менен кымбат, сонусу менен эсте калды, сонусу менен умутулмайды. Ал энди биз көрөрменге мына жаштарга айтатыныбыз чыны менде махабат деген нерсени мына турмуш тиршилиги менен күнкөрүс кам менен сол жердеги коомдук болот нерсе айырбастылмау керек. Махабат сен үчүн саган өмүрүн арнадыма кыйналганыңда касыңда
birge tiregin bolatın, birge tilekşin bolatın. Sen kötürgen ağırtbağıtı kötürmese de senin kulamağına kasında özünün sol mahabatmen küş beri üretin ol mahabat. Keremet Jumatay ağa. Rahmet Jumatay ağa. Muna arasında alğaşkı mahabat öz aldığında bir alem. Odan kiyin gizde de kaşık boğan kipkerler var menin ölümümde şimdi aytkanda. Ergaysa öz aramızda kupiya boldı. Olardın da bir ağız sözü adamga jiger beret. Sonduktan mahabat adal bolsun, mängi bolsun. Endi sizlerge rahmet şınımen mahabat takırbına kelgende bir saat, iki saat jetpeydi au. Jañağıday äñgimelesip otura beretin sıyaktımız. Bizdiñ de xabarımız ayaqtaluğa jaqın qaldı. Rasmen de alğaşkı mahabatty bir kupiya saqtamayaq, ya osı külkimiz jañağı jüzimizge bir külkü üyirletindi esimizge alsaq, ol bir iştenke de joq sıyaqtı, ya. Ayıp emes sıyaqtı. Kupiyağa saqtap otqanımız dep. Ya, ya. Dırs aytasız. Neğe kupiyağa saqtalmaydı? Ol ötken o yerde saqtaydı eştiñe joq. Ya, saqtaydı eştiñe joq. Ötken kumdı küyinde qaldı. Ya, balalık bir. Biz sonın bağasın kösetip jatırmız qazır. Dırs aytıp otırsız. Ya, rahmet Jumatay ağa, sizlerge alğıs bildiremiz. Jañgeldi ağa, qımbatty körermendär, osımen biziñ xabarımız аяқталды. Ертеңге дейін сау болыңыздар.